Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұркизет достар. Бүгін біздер One Level 3 қайта ойнайтын боламыз достар. Және де түркіменнен қашу туралы челленджді ары қарай жалғастыратын боламыз достар. Ал көп сөйлемей бастайық достар, кеттік. Загрузка болып жатыр, кішкене күте тұрыңыздар. Ал кеттік. One Level 3. Так, 500 дейді. Мынаны ұтқан жоқпыз ба алдында? Ну, ладно, бәрібір ұтамыз. Так. Қашта жынды ма? Бір орнынан не қылып тұрсың, мал? А? Ешектің боғы? Стигма не байт. Мынау мал таза. Қаш, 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 мал. Бастамай жатып кнопкалар тупить етіп отыр достар. Давай, бастамай жатып кеттік ал төбеге. Қаш енді. Хорош. Ой, достар, мынау. Так, достар, мынау. Аха. Хорош, түс осы жаққа. Десе біздер деген тез-тез мына жаққа мініп кетуіміз керек. Қаш! Хорош! Ай, хорош. Так, ананы мына жаққа түсіру керек қой бізге деген ана тікенекке да. Білдіңіздер ме? Қаш. Ай, хорош. Енді ана кнопкаға баруымыз керек. Бастамай жатып, мін, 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 мін. Ана кнопканы қайтадан басуымыз керек достар, болмайды мынау әйтпесе. Так, мына жаққа түс. Аха. Әдемі, әдемі келе жатырық. Енді ана тікенекке түсірсек. Давай, өлші. Хорош, өлді достар. Давай, кеттік. Келесі заданиеға қадам басайық та, заданиеға қадам басайық достар, кеттік достар. Так. Ой, реклама. Достар, короче, жаңағы реклама маған надоел болды. Жаңа лестница в небо дейді достар, бұны мен түсініп тұрған сияқтымын. Так, бірінші бізге қызылды қою керек. Қызылды ашып, ай, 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 ерте асығып қойдым, асықпай істеуіміз керек достар. 37-ші тапсырма. Так, осы қызылды аламыз да енді ана жаққа апарамыз. Аха. Опа, апардым, тағы да. Опа, апардым. Енді бізге көк жандыру керек. Көкті жандыру керек. А, жоқ, көк мына жақта тұр екен ғой, өлә, масқара. Болды достар, ұттық ау деймін походу. Бізге енді жасыл жандырамыз, болды сонымен. Хоппа. Ей, жынды, хоппа. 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 Ай, хорош. Изи, достар, изи. Давай, кеттік ендеше, ендігі тапсырма оригами. Не бұл оригами? Өліп қалдық әрине. Так, өліп қалдық әрине, әрине. Так, мына көкше. Көкте де өліп қалдық әрине, болмайды. А, түсінді, бірінші сарыға баруымыз керек. Яғни мына жерде бізге самолет жасаған, сол самолетті қатар-қатарымен қағаздарды алуымыз керек достар. Түсіндіңіздер ғой жалпы? Ал, давай, кеттік. Бірінші сары ең үшбұрыштаймыз. Бірінші үшбұрыш қағаз, үшбұрыш таба аламыз достар. Ай, хорош, мінді. Аха, енді көкке барамыз. Өткен үшбұрышты енді екіге бүктеді. Ай, хорош, енді мынау жасыл болу керек, одан кейін мынау күлгін болу керек. Аха, енді соңғы раз өткен соң ең соңында осындай үш жақ па, үй ма бірдеңе жасады ғой. Изи, достар, бұл да. Так, нажимай и управляй дейді. Кілтті басқарамыз ба? Жарайды. Кілт басқаратын болсақ, смело ғой бұл коробкалармен. Так, былай, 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 былай. И төменге түс. Хорош, төменге түсті. Алға жүр енді. Чё там, кілт, братышка? Е, мынаны итере аламын ба немен? А, итере алмаймын. Астыға түс, шек бас. Так, енді біз тікесіне апарамыз ғой, басқа не істейміз бұны? Давай, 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 ай, хорош, ашылды. Достар, басым істейді мен, данышпанмын мен. Бұл изи маған, достар. Так, тағы да реклама, достар, осы рекламалар надоел, достар. Надоел шығарды өйстіп. Осыдан кейін монтаж жасаймын, достар, сіздерге, өйткені бұл авторский праваны бұзуы мүмкін. Дауысы әлі ойнап тұр. Кетші бар. Ал, достар, останови их дейді. Ой, смело емес қой мынау. Қалай түсірдім мыналарды? Мә, саған керісінше қойып қойдым, прикинь. Е, болмайды ғой мынау, өлуім керек мен. Так, бізге бұны мынаны жоғары қою керекпіз. Мынаны енді сәл төменге. Ей, у. Ой, у. Басым істемейді менің. Ой, вот так мынаны. Хоппа. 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 Енді мына алам ба, көрейікші. Ай, хорош. Жынды өліп қалды. Аха. Ай-ай-ай. Ай-ай-ай-ай, қалай-қалай қойдым. Қалай-қалайдың қойдың, Нурик. Давай, шықпайсың ба енді? Так, давай. Хорош. Ой, хорош. Енді шықшы, пожалуйста. Бірақ өлмеші енді, өлмеші. Өлсе сен, өл. Нормально. Мынаған шыға алсам болды мен. Ой, әдемі, достар. Әдемі қойдым, әдемі. Ой, әдемі, достар. Әдемі кетті. Так, хамелеон дейді. Бірінші не істейміз хамелеонда? Е, мына кілттерді апару керек қой. Ой, смело ғой. Міне. Ей, жындым, мынау. Так, мынаны апарасың. Ой, смело ғой бұл. Смело ғой. Так, жасыл кілтті алуымыз керек. Былайынан. Мә, сен, Нур, жындысың сен. Жынды ма, ұтайын деп тұрған жеріне кілтті неге бұлай қоясың? Өліп қалма, өліп қалма, хорош. Ой, хорош, мынау дірілдеп жатыр. Давай, кет, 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 уақыт жоқ. Кет, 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 кет. Ура! Ей, не болды бұл? Енді не істеу керек бізге? Не істеу керек? Түсінбедім. Так, өлейік онда. Так, бізге не істеу керек сон? Тоқта, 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 тоқта. Бізге бірінші рандом алып көрейікші. Басым істеген жоқ, әлі не істеу керек білмедім, бірақ жасылды алып көрейік бірінші. Ой, жындым. Хорош, өлмей қалды. Короче, да, жасыл түс жаңа, жасылды апарсақ қалай болады? Аха. Әдемі. Енді сарыны апарсақ ше. Жынды, неге өлесің сен? Өлесің, неге өлесің? Стигма не бани. Так, онда бірінші. Так, бірінші жасылды апарайық, өйткені ол қиын жерде тұр. Мынаны түсіріп кетейік. Бірақ жағаласады ғой, ә? Қоя берші бірақ. Мынаны түсірші тез-тез. Уақыт жоқ. А, зор болды, а, зор болды. Мынаны қалай көтересің енді? Тупой ублюдок. Өл. Өл, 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 өл. Бізге асықпау керек, достар. Бірінші жасылды асықпай алып алайық. Асықпай. Хоппа, хоппа, хоппа. Хоппа, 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 хоппа. Ей, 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 асықпа, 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 асықпа. Хоппа, хоппа деп жете алмай қаламыз, оны білдім өзім де. Так, хоппа деп келеміз де, мынаны қоямыз, түсіріп аламыз, және өзіміз де түсеміз. Сосын өзіміз мына жаққа түсеміз де. Жынды өліп қал, ә? Молодец. Случайно басылған секірдің де өліп қал. Ешектің боғы. Так, енді точно асықпаймын, достар. Енді точно асықпаймын. Точно асықпаймын. Ананы көру керек, үлгермейсің әрине. Так, аха, енді жасылдап алайық бірінші біз. Жасылды алып, былай жүреміз, былай салып кетеміз. Өзіміз де осылай түсеміз. Так, мынаған секірсек жетеді екенбіз. Так, былайдан секіреміз де, мынаны жағын түсеміз де, мынаны тастап жібереміз, өзіміз де түсеміз. Так, қазір жасыл жанған кезде мынаны апаруымызге қажет. Ай, хорош, енді бізге мынаны түсіріп алайық. Так, күлгін болған кезде күлгін салып жіберейік те күлгінді. Енді сарыны апаруымыз керек. Дұрыс, прикинь. Дұрыс, изи. Нужно отмычка дейді. Так, бұл задан, ну не, неге? А, бұл оп-оңай ғой. Так, былай. Былай. Былай, былай. Смело, изи. Және достар, біз монтаж өттік, бес порядок дейді. Прикинь, өлмейміз. Өлмейміз. Мында қанша? Әрине өлеміз. Бұны түсінбедім. Мына бет ебать, мынаны қозғалта аламыз, прикинь. Мынаны былай қойсам. Мынаны былай қойсам. Мынаны былай, мынаны былай қойсам. А, жоқ, бұл былай емес. Мына жаққа тұрады ғой. Е, түсіндім, достар, короче, біз. Мен түсіндім. Болды, смело. Қолмен қозғалта алады екенбіз, просто айтқанда. Біз қозғалтамайды, жүріп-жүріп дым таппайды деп ойлаған разработчиктер, бірақ біз данышпанбыз әрине. Так, 11 минут болыпты біздің өтіп жатқанымызда, бұл әдемі көрсеткіш. Он алты нөл алты сегіз бір дейді. Әрине бөлдім. Бірінші он алтыны істеу керек қой, демек. Он алтыны істеу үшін бізге бір алты керек. Бір. Қалай сонда? Түсінбедім, бірақ өтіп кеттік. Управление умом. Изи, достар, бұл да қазір көрсетемін сендерге. Ей, жынды. Ой, мінсейші. Әдемі қойдым да, секіріп ана жаққа мінуге. Жалпы. Смена демей, смена, достар. Так, осыдан кейін бір задание өтейік, одан кейін видеоны аяқтайық, достар. Достар, короче, жаңа реклама өттім. Найди, не дейді, найди, не? Дым түсінбедім. Достар, короче, ана коробкаларды ашу керек ау деймін бізге. Найди ключ деген ау деймін, походу. Жынды өлме. А, өліп қал сен. Өлме десем де өлуге дайын тұр. Так, былайынан іздеу керекпіз біз кілтті. Ізде, ізде, жынды. О, таптым, достар. Изи. Достар, изи. Так, сейчас открою дейді. Так, осы заданиені кішкене өтіп көрейік. Опа. Смело өттік қой, достар. Короче, достар, сау болыңыздар. Сіздермен бірге мен, Нұргезет, достар, қалайсыздар? Ендігіде осы боспен төбелесетін боламыз, достар. Осы видеоны салатын боламыз, достар. Осы боспен төбелескен, достар. Бұдан былайынан өтеміз ғой, міне секіріп, достар. Давай, давайте тіркеп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Осы видеоны бағалап кетіңіздер, достар. Сау болыңыздар.